Қайырлы кеш, құрметті тыңдармандар. Эфирде сіздің сүйікті онлайн ұстазыңыз Толғанай Асхатқызы. Бүгін Құрманғазы Сағырбайұлының Адай күйін үйренетін боламыз. Бұл үшін ең алдымен парақшаны қолдап, әлеуметтік желілерге тіркеле кетіңіздер. Адай күйінің тарихын және де менің орындауымдағы нұсқаны видеоның астына тіркеп кетемін. Ал сабағымызды бастайық. Бүгін сіздермен Адайдың кіріспесі мен бірінші және екінші бөлімін ойнайтын боламыз. Кіріспесі: бірінші саусағымыз бірінші нүктеде. Төмен ашамыз, төмен ашамыз, төмен, жоғары, жоғары, бас бармақ жоғары. Қанекей, тағы да. Төмен ашамыз, төмен ашамыз, төмен, жоғары, жоғары, жабамыз. Үшінші саусағымыз үстіңгі шекке барады. Төмен, жоғары, төмен, бас бармақта жоғары, жоғары, бір саусақта төмен, жоғары, жоғары, бас бармақ жабылады жоғары. Қайтадан төмен, жоғары, төмен, бас бармаққа жоғары, жоғары, бір саусақта төмен, жоғары, жоғары, жоғары. Яғни бұл кіріспе бөлімі. Тағы да қайталаймын. Төмен, жоғары, жоғары, бас бармақ, үшінші саусақ, төмен, жоғары, төмен, бас бармақ. Бір, екі, үш, төрт, қайтадан. Бір саусақ. Бір, екі, үш, төрт. Кіріспе бөлімінен кейін бірінші бөлімге көшеміз. Үшінші нүктеде үш саусақ. Төмен, үлкен саусаққа жоғары, үшке төмен, жоғары, жоғары, ауысамыз бес саусаққа. Төмен, үлкен екі жоғары, үш саусаққа жоғары, бірге жоғары. Тағы да қайталаймыз. Үшінші нүктеде үш саусаққа төмен, үлкенге жоғары, төмен, жоғары, жоғары, екінші нүктеге бес саусаққа төмен, жоғары, үш саусаққа жоғары. Енді үш саусақ төмен, жоғары, төмен, бес саусаққа жоғары, жоғары, үлкен екі саусақ төмен, үш, бір, үш саусақ екінші нүктеде. Ашамыз, қайтадан кіріспеге кетеміз. Төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен, жоғары, жоғары, бас бармақ, үшінші саусақ, бас бармақ. Бір, екі, үш, жабамыз, қайталау. Бір саусақ. Бір, екі, үш, төрт. Екінші буыны үшінші нүктеде үлкен екі саусақ. Үлкен екі саусақ дегеніміз арасы бір перне болады. Төмен, жоғары, төмен, жоғары, жоғары, үш саусаққа. Төмен, жоғары, бес, үлкен екі. Енді төмен, жоғары, үлкен беске жоғары, төмен, жоғары, кішкентай беске жоғары, төмен, жоғары, бес, үлкен екі дейміз да, содан кейін кішкентай екі саусаққа көшеміз төртінші нүктеге. Төмен, жоғары, жоғары, жоғары. Қанекей, тағы да саусақтарын айтам. Екі саусақ, үш саусақ, бес саусақ. Енді үстіге қарай өрмелеп көтерілеміз. Екі, үш, бес, үлкен екі. Қанекей, екі саусаққа төмен, үш саусаққа жоғары, бес саусаққа жоғары, жоғары және манағыдай үш, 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 бес, екі. Тағы да қайталаймыз басындағыдай. Төмен, үш, бес, үш, Екі саусақ, үш саусақ, бес, екі саусақ. Үш, үш, бес, екі. Және үш саусаққа ораламыз. Үш, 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 бес, бес, екіге төмен, бірге жоғары, төмен, жоғары, жоғары. Екінші нүктеге. Үш, төртінші саусақ. Бір, екі, үш, төрт. Үшінші нүктеде төмен, бас бармақ бір төмен, беске жоғары, төмен, үлкен екіге төмен, бірге жоғары, үшке жоғары. Басындағыдай қайталаймыз. Үш саусақ. Бір, екі, үш, төрт. Қайтадан кіріспе кетті. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, жабамыз. Үшінші саусақ. Бір, екі, үш, төрт. Қайталау. Бір, екі, үш, төрт. Бүгін осы жерге дейін үйренейік. Видео сабақтың түсініксіз жерлері болса, пікірге жаза отырыңыздар.